Karagandıda Kömeke Äwliye Bukhar Jırau Kalkamanoğlu'nun tuğanına 355 yıl toluğuna oray Respublikalık Jırşı Jıraular Festivali ötti. Bukhar Keng Jırlay dep atalatın jır jarmekesine elimizden er qıyırından 20-dan astam önerpaz geldi. Almas Almatov, Aygül Elşibayeva, Aygül Qosanova, Ulжан Байбосынова, Ерболат Шалдыбеков сынды өнер саңлақтары 2 күн бойы арқа төсін жырға бөледі. Сонымен қатар облыстағы Жыршы Жыраулар мектебінің алғашқы түлектері Дидар Қамиев, Мұхтар Әбілов бастаған 10-нан астам жыршы өнер көрсетті. Бұл күні өзге ұлт өкілдері де Бұқар жыраудың шығармаларын жатқа орындап көпшілікті тәнті етті. Қатысушылар 4 аталым бойынша марапатталды. Бұқар жырау бүтін қазақтың, алаштың бірлігінің күре тамыры болған кісі, және бұл кісінің әрбір шығармасында елдік мәселесі, жұрт болу мәселесі бірінші кезеңге көтеріледі. Ол қан алдында да, қара алдында да осы мәселені көтерді. Сондықтан да Бұқар жырау біздің 1000 жылдық мәдениетімізді бойына сіңіріп, 100 жылдық тарихтардан аттап, бүгінгі 21-ші ғасырға жеткізген тарихтың тірі жәдігері деп қарағанымызды алды.